Я осы жұмада дейсің ба? Я барамыз, барамыз. Құтты болсын, құтты болсын. Талаптарың оң болсын. Жоға келеміз. Жарай жақсы. Ана мейрам ғой. Алдағы жұмада қызын ұзатар екен тойына шақырып атыр. Оо, мейрам ба. Алдында ұлың тойда нашар өтті. Ой, маған да ұнаған жоқ. Бір адам құсап билей алмадым, оның үстіне енді билеп атсам, ана Сағынбайдың қатын талшын қайта-қайта адамға астына келіп қадалып, бір аңдып, нервімді қоздырып бітті. Ой, она музыканттан ашыр ғой, қайта-қайта қара жорға қояды, далаға шығып кеттім мен, тыңдағым. Жетіде қатты болды. Мам? Мал арық қой. Әке, не айтып отырсыздар? Үлкендердің әңгімесі ма, әлде жастарға араласуға болады ма? Енді үлкендердің әңгімесі дегенде өткенде мейрам баласының патинін айтып отырмыз ғой. Ой, ес, ес. Ана құдалардың әкелген сыйлығы керемет болды. Шетімізден лайық басып отырдық. Сосын той ішімдіксіз өтті. Жоқ. Ішімдіксіз деген атығына айтпаса астың қабатта бәрі ешкере болып жүрді ғой. Бәсе, ана қара қуанышпай неменеге ешкере болып жүр десем, сол екен ғой. Мен ойымша сіздер ешкере деген сөз дұрыс қолданып отқан жоқсыздар. Ей, ешкере деген не? Ешкере деген енді мына жастардың көзқарасымен қарағанда не болады ондай? Кетші, өзің де білмейсің ғой. Әй, мен де далаға шығып кетейінші. Серігіп. Бір нәрсені білетін адам құсап. Студент кезде бір сөзді басынан асырмайтын. Үйренгеннен кейін осындай болып қояды екенсің. Батя, сіз де жас кезіңізде талайдың шаңын қағатын ба едіңіз? Жас кез болғанда әлде де талай шаң қаған мен. Ой, мен той туралы айтып отырған жоқпын. Болды, өзім апарам. Отыра беріңіз, өзім. Жоқ, жоқ, жоқ. Батя, мен тұрмын. Өзім апарам. Көңіл бөлу деген осындай болады. Көрінер ма, бүкіл шаруаның бәрін өзім істеп жатым. Құралай да риза, жүкең де риза. Ой, жүкең деп бұн ғой. Пақан, ой, батя, батя. Күйеу болады мені кәрі деп, мен сынбейтін сияқты. Сон айтам, сонда бұлар бізді уақытымыздан бірін кемпір шалғылып қарт айтып, үйде отырғызып қоймақ па? Майра, 20 жылдық кездесуге барғанда класстастардан жас көрінуіміз үшін дайындалғанымыз есіңде ме? Есімде. Қолымыздан не келеді, көрсетейік соны. О, батя, мен сізді Қайраттың матчына екі билет алып қойдым. Білгендей спорттық киіміңізге келіп шықсыз ғой. Футболға баратын уақыт жоқ. Денсаулықпен айналысу керек. Жүгіруге бара жатырмын. Сіз жүгіресіз бе? Жүгірмегенде күнде таңға тең жүгіремін. Сендер ұйықтап жатасыңдар. Бүгін демалыс. Демалыс күні асықпай жүгіру керек. Қойыңызшы баба, мен сізге сенбей тұрмын. Сенбей тұрсың ба? Ой, пресің жоқ екен, ұстай алмадың. Реакция мен ответ беруге құттай қалдым. Осы көңіл бөлгенім жетер. Әйтпесе басқа шығатын болып бар ғой. Ең бастысы Құралайдың көңілі орнында ғой. Барады ауылым көшіп. Despite what he was, despite what he was, worse, worse, worse. Ойбай, білмай.
Мам, диван астында не қызық бар екен? Несі, отырғанда мына жағы қисаяды, соны қарап жатырым. Не түсіп кетті екен деп. Ыңғайлы ма жалпы? Сізге жастық берейін жастаңыз. Жо-жо-жоқ, қастырам ғой. Мам, сіз құлап қалып, менен көмек сұрай алмай тұрсыз ғой. Айтсаңызшы сөйтіп. Керек емес, өзім тұрам. Қазір Есет шақырам. Есет! Жүршіз, мама көмектесу керек. Не оқылды? Бел алып тұра алмай атыр. О деп бұны қатты ауырды ма? Көп сұрақ қоймай, жүрш. Қазір. Жай, Есет, ақырын. Жай. Бүгін үлкендердің спорт күні ма? Әйелім махан қолыма көтеріп жүрген Атыраудағылар естісе бар ғой. Точыны қалаға кіргізбейт бар ғой. Мам, қалай айтсам екен, не айтарымды білмей отыр. Спорттың несі? Сізге не болған? Мен неше рет айтам, денсаулықты күту керек, үлкен кісілерге. Әке? Батя, өте тез жүгіріп келдіңіз ғой. Ауылдан сыртына шықтыңыз ба? Қаз әкеп берем. Сен тұрмай, көмектес. Енді қалпына келіп нау. Сіздер қызық адамсыздар. Неше рет айтам, денсаулықты күту керек деп. Кәрі кісілер көп қозғалмайды негізі. Білесіздер ма? Әй қыз, сен не бізді кәрі-кәрі деп, ажалынан бірін өлсін дейсің бе? Ха? Кемпіршал деп қайта-қайта қақсап қоймадың, бір емес екемес. Құтыла алмай жүрсің бе? Мама, мен жүлдете берейін сіздер. Жаба ұзында. Мама. Сен де жаба ұзында. Бар, құрында. Жоғал. Өліс? Қасқа мен демеп жүбесеш, ыңғайсыз отырдың ба тұр алмай атырым. Ой, мен де қозғалдым ба жатырым ғой. Кетчәрі бар. Майра, үйді кімнің атынан жазып кетеміз? Құрсын, тайлақ келгенше өлмей түрі жұрсақ болар. Берім ай, Не қып көттің ағыз? Қарт айыпта қалып біз ғой. Ой, кезінде... Ой, кезінде деп айта бермеш, адамды оған сайын қарт айты. Мама, әке, сіздерден кешірім сұрайын деп едім. Енді сіздер үшін қатты уайымдадым. Қартайғандарыңызда қаламайым. Кешіресіздер ма? Кешірім етпейді. Әй, жұмат, негізі біз қартайып бішін мен. Ана қызымызға қараш, тұрмысқа шықты, баласы бар, ана болды. Әйтпесе кластастары бар ғой, табос құралайдың жас көрінеді. Алло? Алло? Әй, естіп тұрған жоқпын, қаттыра қайтшы. Менің құлағым естейді, связын ашар. Мұра, кешке қабырласақшы. Сіздер білесіздер ма, біздер өзіміздің қартайғанымызды неге мойындағымыз келмейді? Өйткені балашаға қанша жасқа келседі, біз үшін сәби болып қалады. Әсіресе мына өсіп келе жатқан немереге қарап, солымен бірге жасарасың. Бірақ уақыт өзінікін алады екен. Тоқал алуға кеш болып деш. Мама, әке, кешке қандай тамақ жасайын? Айтпасаң, құрылған креветке мен сложный капуста жасыңдар шығарды. Әке, цветная капуста. Мейлі ғой, жоқ, қалжыңыз жасыңдар,
жарты жыл болды суретін ғана көрсетесіңдер. Дәмін татып көрейік та. Жаса енді. Мама мен папаны отырыс қойып, ештеңе істетпей, қанша жерден үй жинасам да, көмектессем да, олардың алдындағы борышымды өте алмайтын түсіндім. Шынымен бекер айтпайды екен ғой. Ата-анаңның қадірін балалы болғанда түсінесің.